Мұхтар Құрманәлі. «Бір уыс дән». Жауына ылғи қарсы шапқан ту ұстап, батырларға бұйырмапты ырыс-бақ. Қап түбінде қалған дәнді атамыз ауылға тең бөліп берген уыстап. Қатал тағдыр қайғырмайды өлсең де, қаратпаған лауазымға ол шенге. Бір уыс дән жүректерді жалғаған, алтындай айналыпты өлшемге. Құт береке құйсын мейлі көгінен, атам менің дәнді көрсе төгілген. Нан қадірін ұмытатын наданға, қаны қайнап, қабырғасы сөгілген. Орнағанмен өмірдің бай дарханы, керегіне кеңге салып арқаны. Азап шегіп ар жағында мұхиттың, аз ба, сірә, таусылғандар талқаны. Орта толы болсын аман отбасы, молшылық деп тамаққа мән тақпақшы. Бір уыс дән тарыққанда зор байлық, бір уыс дән тіршіліктің тұтқасы.